Өскемендегі облыстық Жамбыл атындағы драма театрында «Қарапима» қойылымының тұсаукесері өтті. Еліміз бойынша тұңғыш рет сахналанған трагедиялық драманың режиссері Айдын Салбанов. «Қарапима» поэмасының авторы белгілі ақын Ұлықбек Естәулет. 90-шы жылдардың соңында композитор Алтынбек Қоразбаев бұл шығарманы толғауға айналдырып, саз жазған болатын. Бұдан соң бұл ән Алма Аманжолованың орындауында халыққа жетіп, тыңдарманның сай-сүйегін сырқыратқан еді. Спектакль хайранда ұйыған берекелі отбасының шаңырағы шайқалып, отанасыз қалуы туралы көрініспен басталады. Одан кейін маскүнем әкенің қам көңіл баланың өксікке толы өмірі өрнектеледі. Ана боранның ішінде жүргендей болдым бай, ана баланың аяйсын, жетім қалғанын аяйсын, мен біздің басымыздан да талай нәрсе өткен ғой. Соны жылап отырдым, мен ана аяқталғанда да қазір әрін тоқтадым, ана көзіме жас келе береді. Басқа бір жанрда жалғасын тауып жатса, жаңа бір биікке қанат қағып жатса, оған шындығында да жанкүйерлікпен автордың қарайтыны анық қой. Сондықтан осы шығарманың сахна төрінде өмірі ұзақ болуын тілеймін әрине мен.